Облыс көлеміндегі ауа райының күрт құбылуы салдарынан тас жолдарда бірнеше жол апаты болды. Бұл туралы полиция департаменті хабарлады. Қазір облыстық республикалық маңызы бар тас жолдарды қардан тазалау жұмыстары белсенді жүргізіліп жатыр. Соған қарамастан көліктер жол үстінде тайғанап, жиектерге түсіп кеткен. Мәселен, Қостанай Қарабұтақ тас жолының 127-ші шақырымында 40 жастағы автотасығыш жүргізушісі рөлді басқара алмай жыраға аударылды. Жүргізуші жартап шеккен жоқ. Көлік эвакуацияланды. Полицейлер жүргізушілерге қазіргі ауа райына байланысты жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтауды ескертіп отыр. Ал кеше ауа райының нашарлай түсуіне байланысты Рудный-Қашар-Федоров тас жолы жүк көліктері үшін жабылғанын хабарлады.